Бармағайын эфирде бірінші қырағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқынбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Теміртау қаласының жұрты көгалашанға тұншығып отыр. 500-ге тарта тұрғын үй қалын күлдің астында қалған. Қазақстанда менингит дертіне шалдыққандар саны күрт көбейді. Аталмыш дертпен ауыратын 66 адам анықталды. Қарағанды облысы еліміз бойынша жемқорлық оқиғалары жиі ұшырасатын ең сыбайлас аймақтардың бірі саналады. Қыста қарақардан көз ашпаған Теміртау қаласының жұрты енді көгала шаңға тұншығып отыр. Күлге қақалған халық тіпті жел соқса үйден де шыға алмайтындай болған. Наразы топ бар гәп жақын маңда орналасқан өндіріс ошағының қалдықтарды мөлшерден тыс төгілетінде дейді. Өйткені бұған дейін 30 миллион теңге айыппұл салынған Қаргресс бір кәсіпорны күл үйіндісін үйлерге жақын жерде төгеді екен. Қазір бұл компанияда осымен екінші рет тексеріс басталды. Теміртау қаласының жұрты жел соқса, есік терезелерді жауып үйлерінде қамалып отырады. Үйтпеске амалымыз жоқ дейді. Үйткені далаға шықсақ, бұрқыраған шаңға тұншығып қаламыз ба деп қорқады. Наразы жұрт көгала күлден тіпті бір адым жердегі дүкенге жетудің өзі мұң деп ашулы. Көріп отырғанымыз осы мінекей. Аңғи шаң, мына күн басты жақтан соққан екен жел боран боп кетеді бірақ демала алмаймыз. Уже почти айтуға ауруға айналды қойды. Үйден шыға алмаймыз. Үйде комиссияны біздің қоралар, навестер, үйде неге шаңға толып тұр күлге, прямо керемет түгі. Енді менің ана кісілер айтпаса қойса енді. Осыны қалай тоқтатуға болады? Дәл қазір Теміртаудағы 500-ден астам үйдің тұрғындары шаң жұтып отыр. Ол аздай қаланың сыртындағы тұрғын үйлерде күлдің астында қалған. Халық бар кінәні Қаргресстің жаңа қожайынына артады. Өйткені компания қалдықтарын жақын жерге үйіп төгеді екен. Мәселені төтесінен қойып әкімдікке талай арызданғанымен уәж тыңдайтын атқамінерлер табылмады дейді. Не тамақ жей алмаймыз, кірді де жуа алмаймыз, балаларды далаға жіберуге қорқамыз. Бұл масқара болды, ешкім назар аудармайды. Ал теміртаулықтарды әбден титықтатқан Қаргресстің жаңа құрылтайшысы бәрін тозығы жеткен техникаға ысырады. Сөздерінше, мәселеден арылу үшін күл төгуге жауап беретін бөгетті 5 метрге дейін көтеру керек. Миллиондаған қаражатты қажет ететіндіктен жұмыс бүгін ертең басталмайды. Қолымыздан келетін жұмыстарды атқарып жатырмыз. Күл үйіндісін суландырып, бірнеше қосымша насостарды іске қостық. Былтырғы жылы Basel Group компаниясына тексеріс жүргізген эколог мамандар 1 миллион теңге айыппұл салған еді. Дегенмен мемлекеттік экологиялық инспекциясының тексерісінен соң айыппұлдың сомасы 30 есеге көбейді. Өйткені мамандар күл үйіндісінің сумен толық жабылмағандығын анықтады. Былтырғы жылдың өзінде ғана бұл кәсіпорын атмосфераға 20 мың тонна зиянды қалдықтарды бөлген екен. Мирамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жезқазғанда ересектер мен балаларға арналған жаңа нейро оңалту орталығы алғашқы емделушілерін қабылдай бастады. Нейро оңалту орталығы қалалық ауруханаға қарасты мемлекеттік жеке меншік әріптестік бойынша ашылды. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов Жезқазғанға барған іс сапарында жаңа медицина мекемесінің қызметімен танысты. Луч нейро оңалту орталығының аумағы 560 шаршы метрді қамтиды. 50 емделушіге арналған оңалту мекемесі ең жаңа медициналық құрал жабдықтармен қамтылған. Бұл орталықта емдеу, дене шынықтыру, механотерапия орындары бар. Онда инструкторлар жеке де топпен де дәріс өткізеді. Орталықта ересек науқастарға оңалту емдеу шаралары мен неврологиялық, нейрохирургиялық емдеу әдістері жүргізіледі. Қалыпқа келу қоянды бұрын. Ну да, тем бастава шердема, ага, лечение санайда, система, уколы, бәрінестеватыр, тағы шықыр жазылам деп тұрым. Сонымен қатар қалалық ауруханада балалардың нейро оңалту орталығыда қызмет атқарады. Онда стационарда 38 ауырған балаға да дәрігерлер күндізінің қызмет жасайды. Ал айына 76 балдырған емделеді. Облыс әкімі сапар барысында орталық аурухана жанындағы ауруханалар қалашығында да болды. Диагностикалық кеңес беру орталығында бүгінде жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Аталмыш қалашықта балалар алаңы, жүргіншілер жолы, жалпы қалашық алаңына жөндеу шаралары атқарылмақ. Енді автокөліктер тұрағын салу жоспарлануда. Современный больничный городок
со всеми атрибутами для комфортного пребывания пациентов, и в том числе и детских детей. Облыс әкімінің Жезқазғанға сапарында ауқымды мәдениет форумының дайындық жөнінде жиын өткізілді. Алғашқы халықаралық фестивальге фольклорлық жезгиік ансамбльде қатыспақ. Бұл шара рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша Қазақстанның киелі жері Ұлытау аясында ұйымдастырылмақ. Фестиваль шілденің 13-14 кезіне жоспарлануда. Халықаралық шараға 10 елдің өнері жұмылдырылады. Ерлан Жақанұлы Кеңгір су қоймасының құрылыс жұмыстарымен де танысты. Аймақ басшысы аталмыш фестивальге жоғары деңгейде дайындалу қажеттігін ескертті. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан бойынша менингит дертіне шалдыққандар саны өршіп келеді. Бүгінде олардың саны 66-ға жеткендігі анықталды. Қарағанды облысында бір адам менингитке шалдығып, сәуір айында жазылып шыққан екен. Бұл туралы Қарағанды облысының денсаулық сақтау басқармасында өткен брифингте айтылды. Сонымен қатар жиында менингококк инфекциясы жайлы толық түсіндіріліп, аурудың алдын алу жолдары туралы айтылды. Денсаулық сақтау министрлігі екпе жасатуды басшылыққа алып, осы бойынша түсіндірме шараларын жүргізуде. Әсіресе жасөспірімдердің екпе алуы міндеттелуде. Сол себептен вакцина мектептерге арнайы жіберілген екен. Және оны еш қарсылықсыз барлық балалардың алған абзал. Препарат бағасы халыққа қолжетімді болады, дейді аймағымыздың бас дәрігері. Бүгінгі таңда бізде менингит бойынша бір оқиға тіркелді. 30 жастан асқан үй шаруасындағы әйел адам. Диагнозы лабораториялық тұрғыда расталып, сәуір айында емделіп, үйіне шығарылды. Қазіргі уақытта дәрігердің бақылауында. Аурудың белгілері қалмаған. Сонымен қатар спикерлер вакцинаға қатысты ешқандай мәселенің жоқтығын айтты. Екпе халықтың өз қалтасынан төленеді. Оның құны 21600 теңгені құрайды. Бүгінгі таңда 40 вакцина сатылып алынды. Соның ішінде иммунизациялаудың 6 нүктесі ашылды. Оның екеуі Сәтбаев, Жезқазған қалаларында. Барлық балалардың саны да, барлық нелері бар. Сондықтан уайым болмау керек, 6 айдан кейін балалар вакцинасын алады. Өздері шақырады, мектеп бойынша. Мамандар дерттің алдын алуды вакцинадан емес, гигиена сақтаудан бастау керектігін атап өтті. Қоғамның тыныштығы үшін Қарағанды емханалары жеті күндік жұмыс тәртібіне ауысқан. Сонымен қатар кол орталықтары тәулік бойы жұмыс істейтін болады. Алмас Мұсабек, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегіде екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Қарағандының темір жол мекемелері арасында «Радуга талантов» атты өнер байқауы ұйымдастырылды. Шара 23 ұжымның басын қосты. Онда үміткерлер ән айтып, би билеп, қойылымдар қойып сайысты. Екі күнге созылған байқаудың жеңімпаздарына ақшалай сыйлықтар тапсырылды. Темір жолшылар байқауы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өткізілді. Темір жолшылардың арасында да айтулы өнерпаздар бар. Олар ән айтып, би билеп, түрлі жанрда өнер көрсетті. Астана күніне арналған мереке барысында ағадырлық темір жолшылар 90 оқиғасы бойынша қойылым қойған. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өзге ұлттар көбірек тұратын елді мекендегі көрермендерді өнерпаздар ұлттық нақышта және түрлі өнерлермен тәнті қылды. Бүгінгі өзі нақты тақырыбы бұл шараның Астананың 20 жылдығын арналып тұр. Астананың 20 жылдығын көрсету үшін біз бірінші тәуелсіздік оқиғасын алдық. Тәуелсіздік оқиғасы болмаған кезде, 90 көтерілісі болмаған кезде, біз тәуелсіздікті алмаған кезде бұндай Астананы құра алмайтын едік. Сондықтан да Астанамыздың жайнауына, Астанамыздың көтерілуіне бірден бір себепкер болған ол біздің тәуелсіздігіміз. Осы тәуелсіздікті көрсету мақсатында Астананы өркендеуін көрсеткіміз келіп отыр. Жолаушыларды тиісті орнына уақытында жеткізуге тырысатын қызметкерлер көп жылдан бері сахнадан көрінбей кеткен. Енді сол дәстүрді жаңғыртып, облыстық сайысқа дейін Балқаш, Жаңарқа, Ағадыр елді мекендерінде іріктеу байқауы ұйымдастырылды. Темір жол саласында руханияттың өркендеуіне халық қалаулылары да атсалысып жүр. Бұл бір кішкене ескіріп қалған жағдай еді, соны қайтадан түрлендіріп, саны бір жақсы
жолға салып жатқанына. Енді бізді жақсы білесіздер, арқаның жері кешегі дүлдердің шыққан, Сәкеннің, Қасымның шыққан жерлері, сондықтан бізді де бұлақтың көзін ашу керек дейді, сол сияқты біздің өнерлі жастарымыздың көзін ашуымыз керек. Осы сайыста керемет әншілеріміз де, бишілеріміз де өз өнерлерін ортаға салады. Облыстық деңгейдегі сайыстың алғашқы кезеңіне 23 теміржол мекемесі 300-дей адам қатысқан. Ақтық кезеңде 5 ұжым 100-ге тарта өнерпаз өзара сайысты. Гала-концертте өнерпаздардың өнерінің ұлттық бояуына, тақырыпқа сәйкестігіне және кәсібилігіне сай бағаланды. Екінші күн байқау өтіп отыр, финалға 5 ұжым шықты. Теміржолшылар мекемесінің азаматтары өте өнерлі. Арасында бұларда қойылымдар да қойылып атыр. Күй де бар, ән де бар, би де бар. Өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Бұл сайыста үш орын және ынталандыру сыйлықтар белгіленген. Жеңімпаздар ақшалай сыйлықтармен марапатталып, Астанадағы республикалық байқауға жолдама берілді. Сондай-ақ Қарағанды теміржолшылары ұлттық тағамдар мен бұйымдардан көрме ұйымдастырды. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы еліміз бойынша жемқорлық оқиғалары жиі ұшырасатын ең сыбайлас аймақтардың бірі саналады. Мұндай мәлімдемені Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің өкілдері өткен жылдың қорытындысы бойынша деректерге сүйене жасап отыр. Ең көп жемқорлық бойынша заң бұзушылық әрекеттері орын алатын мемлекеттік органдардың тізімінде білім беру саласы көш бастап тұр. Ата-аналардан мектептің жөндеу жұмыстары үшін құрал жабдық пен түрлі мерекелерге орай мұғалімдерге сыйлық алуға, тағысын тағы басқа да желеулермен ақша жинау, бұның барлығы да жемқорлық, құқық бұзушылық болып саналады. Жемқорлықпен күрес мамандары қарағандылық мектеп директорларының басын қосып, осы жөнінде түсінік берді. Жиын барысында аймағымыздың білім беру саласы жемқорлық көрсеткіші бойынша үздік үштіктің көшін бастап тұрғаны жайында айтылды. Жемқорлыққа қарсы күрес ұлттық бюросының өкілі ең шулы қылмыстық істерді айтып берді. Көпшілікті елең еткізген қылмыстардың бірін өткен жылы Теміртау қалалық білім бөлімінің жетекшісі жасаған еді. Она была уличена по фактам неоднократного получения взяток. Теміртау қалалық білім бөлімінің жетекшісінің бірнеше мәрте қол астындағы қызметкерлерінен мектепке дейінгі білім беру мекемелерінен пара алғандығы анықталып, сотталды. Сотталушы ұзақ уақыт бойы аталмыш мемлекеттік мекемені басқарып келген. Жемқорлық фактісі бойынша жауапқа тартылды. Сот айыпталушыға материалдық мүлігін тәркілеумен қатар өмір бойына мемлекеттік мекемелерде басқа да ұйымдарда басшылық ету құқығынан айырды. Мұны үлкен жаза деп санауға болады. Өткен жылы Қарағанды облысының білім беру саласында 11 жемқорлық қылмысы тіркелген. 13 адам сотталса, олардың жетеуі білім беру мекемелерінің басшылары болған. Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттігінің облыстық департаменті басты мақсат әшкере болған қылмыс пен құқық бұзушылықтың көрсеткіші емес екендігін тілге тиек етті. Басты мақсат заң бұзушылықтардың алдын алу болып табылады. Біздің департаментіміздің, біздің агентствомыздың алдында қойылған мақсаттар жаңағы осы сыбайлас жемқорлыққа жол бермеу. Егер де бұрынғы салада қарап отырсақ, біздің міндетіміз жаңағы жазалау сондай нұсқаумен жүруші еді. Қазір біз оны мүлдем өзгертіп отырмыз өзіміздің жұмысымызды. Біз қазір бұл сыбайлас жемқорлыққа жол бермеу алдына алу шараларын қарастыру, сол бағытты жұмыстеу біздің қазір бірінші міндетіміз бүгінгі таңда. Кездесуде сондай-ақ жемқорлықпен күрес ісінен ата-аналар мен оқушыларда шет қалмау керек екендігі жайында сөз болды. Облыстық департаментте жедел желі іске қосылған, мектеп қажеттілігіне ақша жинаудан бастап, мемлекеттік сатып алу саласына дейінгі кез келген жемқорлық құқық бұзушылық фактісі бойынша аталған телефон нөмірі бойынша хабарласып, шағым жасауға болады. Алмас Мұсабеков, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылықтар су тоғандарының тазалығы үшін алаңдаулы. 5-ші маусым қоршаған ортаны қорғау күніне орай жауапты шенеуніктер мен еріктілер Федоров су қоймасын тұрмыстық қоқыстан тазарту жұмыстарын жүргізді.
Жыл сайын ұйымдастырылатын су тіршілік көзі атты акция экология департаментінің қолдауымен табиғи ресурстарды пайдалану және реттеу басқармасын мемлекеттік емес ұйымдары еріктілермен бірлесіп өткізілді. Бұл шара бүкіл әлемді қоршаған ортаны қорғау күніне орайластырып, 5 маусым күні аталып өтті. Дәстүрлі түрде бірінші кезекте акция қатысушылары Федоров су қоймасына барып, су жағалауын қоқыстан тазартудан бастады. Мұнда әр демалыс күні арнайы жұмыс тобы тазалық шараларын атқарады. Себебі суға шомылу маусымы басталуымен бұл жердегі қоқыс көлемі бірнеше есеге өсуі мүмкін. Бүгінгі акция таза су қоймалары деп аталады. Бұл дүниежүзілік ООН-ның тапсырмасы бойынша қазір бүкіл әлемде жүргізіліп жатқан акция «Чистые водоемы». Ассоциация озерных регионов деген бар. Солардың бастамасы мен осы акцияны жүргізіп жатырмыз. Бүгін осы Қарағанды қаласының Федоров су қоймасы таңдалған болатын. Акция қатысушылары бірнеше топқа бөлініп, әр топқа тазалық жүргізетін аймақтарды белгілеп, жауапкершілік жүктелді. Еріктілер тапсырманың орнында бірнеше сағат ішінде жұмыстарын аяқтады. Ұйымдастырушылардың айтуы бойынша өткізілген акция қатысушылардың шынайы қызығушылығын оятқан. Жұмыла көтерген жүк жеңіл екенін ескере келсек, қоршаған ортаның тазалығы барлық қала тұрғындарының атсалысуымен ғана жүзеге аспақ. Мен осы акцияны өз достарымнан, өз группаластарымнан білдім. Осылайша осы жаққа келіп, осы өзеннің бойын жинауға, тазалауға белудық. Су тіршіліктің көзі демекші, су әрқашанда адамның организмі 80% судан тұрады ғой. Сондықтан судың да ішкен кезде пайдалы болғаны, судың таза болғаны әрқашанда адамға өзіне денсаулығына жақсы деп есептедім. Жұртшылықтың назарын қоршаған ортаны қорғау мәселесіне аударатын тағы бір акция тамыз айына жоспарланып отыр. Сарапшылардың айтуынша тоған сулар мен жағалауларын тазалау ұзақ уақыт пен ұйымдасқан жұмыстарды талап етеді. Акция қатысушыларының мақсаты қоршаған ортаға немқұрайлы қарайтын жандармен күресу емес, оларға табиғатты қорғау мен сақтауды үйрету болып табылады. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші қарағанды телеарнасы. Менің жүрегім ай секілді жарқырайды. Дәл осындай атаумен бүгін қаламызда Қытай елінен Ню Вен Цзюань есімді қылғалам шеберінің көрмесі өтті. Аспан асты елінен келген суретші арқа жеріне өзінің 48 туындысын алып келген екен. Тарихи өлкетану мұражайында ұйымдастырылған шараға қала қонақтарымен білім ордаларының студенттері қатысты. Ню Вен Цзюань сурет салумен жастайынан айналысатын көрінеді. Ол бұл өнер оған әкесінен берілгендігін айтып өтті. Әкесі Қытай мемлекетіне өте әйгілі қылқалам шебері болған. Ал бүгінгі көрмеде ол өзінің 48 туындысын арқа жұртының назарына ұсынды. Ол алғаш рет кеншілер шаһарына іссапармен келгенде оған Қарағанды қаласы өте ұнаған. Сол себепті де бүгінде ол өзінің көрмесін Қарағанды жерінде ұйымдастырды, дейді суретшінің құрбысы. Сонымен қатар аспан асты елінен келген қонағымыз көрме аясында өзінің өнерін көрсету мақсатында шеберлік сабағын өткізді. Ню Вен Цзюань аз уақыт ішінде өз елінде киелі саналатын бамбу ағашының суретін салып, ол картинаны келген қонақтардың біріне сыйға тартты. Қытай қызының өнерін тамашалауға келгендердің қарасы қалың болды. Келген қонақтар көрмеден алған әсерімен бізбен бөлісті. Да, очень понравилось. Я вообще первый раз в этой выставке «История краеведческий музей». И как бы мне понравилась сама живопись этого автора. Было очень интересно в том плане, что... Бүгінгі көрме ұнады. Негізі көрмеге бірінші рет келіп қатысып отырмын. Осы Қытай дәстүрінде салынған көрме өте тамаша. Және де өмірге деген басқаша көзқараспен қарауға өз үлкен әсерін тигізеді. Жалпы ұнады көрме. Честно говоря, очень понравилась эта выставка тем, что очень разнообразные картины присутствуют, и пейзажи, и человеческое как бы лицо присутствует, и также космос. Мне больше всего понравилось, как она красиво описывает природу.
в принципе, очень хорошо все получилось. Нью Вен Зуань бүгінгі таңда Шихэдзе университетінде оқытушы болып қызмет атқарады. Сонымен қатар ол Қытай мемлекетінде әйел суретшілер қауымдастығын мүшесі екен. Ол өзінің сурет көрмесін қазақ жерінде екі қалада өткізді. Біріншісі Кеншілер шаһары болса, ал екіншісі елордамыз Астана қаласы. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болса, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.